Мерекелер күнізбесінде өзгеріс. Республика күнін мемлекеттік мейрам ретінде қайтарып, тұңғыш президент күнін алып тастадық. 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның егемендігі туралы декларация қабылданып, мереке 1992 жылдан 2009-ға дейін тойланып келді. Енді міне ұлттық мереке ретінде қайта төп атап өтеміз. Өткені тәуелсіздік 25 қазаннан бастау алады, дейді Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Ал 1 желтоқсанның мемлекеттік мереке санатынан алынып тасталуын былай түсіндірді. 5 маусымда референдум өтті. Осы өзгерістер аясында халық шешімімен Конституциядан тұңғыш президентке қатысты пункттер алынып тасталды. Бұл жағдайда ел халқы бұл пункттер ата заңнан шығарылуы тиіс деп дауыс берген ескерсек, бұл күнді мемлекеттік мереке деп қалдыру дәйексіз болады. Біз қазір конституция нормаларын іске асыруымыз керек. Сондықтан халық қалауын орындап жатырмыз. Цитата соңы. Мерекеден бөлек мәжілісте қаралып жатқан маңызды жоба аз емес. Мәселен, конституциялық сот құру мәселесі. Бұл институт қалай жұмыс істейді? Бастысы халық одан не көреді? Данияр Қайыртайдың материалы. Болашақта конституциялық сотқа ең лайықты деген 10 адамды айта аласыз ба? Мен мысалы үшін қиналамын. Биліктерге келетін шағымдардың 50-60%-ына жақыны ол осы соттардың шешімдеріне байланысты. Мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдаған конституциялық сот қазіргі конституциялық кеңестің орнын басады. Атауындағы бір ғана сөз емес, тұтас институттың құзыреті өзгермек. Конституциялық кеңес емес, конституциялық сот болғаны, оның өзінің тиісті сот өндірісі болады. Кәдімгідей жаңағы тыңдаулар болады, немесе мысалы қарапайым азамат өзін келіп, өзін алып келетін қорғаушысы болады, адвокаты болады. Қарапайым азамат бір шенеунікке барса, шенеунікке барса, айтады, мен мына заңда былай жазылған, мен саған көмектесе алмаймын дейді. Иә? Тамам азамат біліп отыр, сөйтіп мына заңда бірдеме дұрыс емес. Әр азаматтың құқығы бар, тікелей конституциялық сотқа берілгенге өзінің парызын. Айтқанда мына заң сәйкес келе ме, келмей ме, конституцияға бітті. Заң әзірлеушілер ендігіде алдартын ойлай бастайды. Себебі желкесінен конституциялық сот, дұрысы конституция соты қарап тұр ғой. Сол сот болмаған 27 жылда конституцияға сәйкес бейтін заңдар қабылданып кетті, дейді заңгер. Қолданылған қылмыс кодекс пен қылмыс процессуалдық кодекстің нормалары қаншалықты конституцияға сай ма, сай емес па, соны тексереді конституциялық сот. Нақты қылмыстық іске араласпайды. Демек сонда бізде заңдардың өзі кейбір нормалар конституцияға сай емес деуге бола ма? Ондай мысалдар өте көп. Мысал ретінде айтайын, конституция жазылған, сен сайлана аласың және сайлауға қатысуға мүмкіншілігің бар. А бұл мына партияларды енгізгеннен кейін бұл бап орындалмай қалды. Міне осыны егер де конституциялық сот болған кезде айтар еді, мына қабылданған заңдарыңыз сіз конституцияға сәйкес емес, сондықтан оны бұзу керек деп шешім шығарар еді. Конституциялық соттың жұмысы бүкіл мемлекеттік орган тәртіпке шақырады ғой, иә? Парламенттің өзін тәртіпке шақырады. Үйсеңдер жақсы заң қабылдасаңдаршы, иә? Мемлекеттік органдарды үйсеңдер жақсы қаулы шығарсаңдаршы. Енді тіпті президентті өзін тәртіпке шақырады, заңгерлерін президенттің. Демек, бұл орган институционалдық тепе-теңдік орнауына сеп, тек құрылымын жасақтағанда сақ болу керек. Конституциялық сотқа ең бірінші осы сот корпусының ішінен репутациясы таза, сонымен бірге мынау өзінің сот саласында жұмыс істеген кезде адамгершілік, гуманистік қасиеттерін көрсеткен азаматтар келуі керек. Кез келген адам ол адам туралы пікірін айтуға қақысы болу керек та. Жоқ, мына адамға жолатуға болмайды. Кезінде менен пара талап етіп еді. Немесе мынадай жаңағы компаниялардың лоббисті болып еді. Яғни болашақта ол конституцияның нормасын іске асыруда қайшылық жіберуі мүмкін, немесе өрескел бір қателікке апаруы мүмкін дейтін нәрселерді өзімізді айтып отырмыз. Заң бойынша конституциялық соттың төрағасы мен судьялары партия немесе коммерциялық ұйым қатарында болмауға тиіс. Бұл бүтін мүддеге еріп кетпеу үшін қажет талап. Ал заңгер Бақтияр Бөлеулиев арыз шағым объективті қаралуы үшін осы сотқа шетелдік мамандарды шақыруды ұсынады. Мен ұсынысым конституциялық соттың мысалы үштің бір бөлігі шетел азаматтары бола алады деп есептеймін. Өйткені сырттан мүдделік әсері болмайды деп есептеймін. Бірақ заң жобасында конституциялық сотқа жасы 40-тан асқан, жоғары білімі бар, заңгерлік салада 15 жылдық тәжірибесі бар Қазақстан азаматы ғана мүше бола алатыны жазылған. 11 судьядан құрылады. Оның соттың төрағасын президент тағайындайды.
11 соттың 4-ін президент тағайындайды, 3-ін парламенттің әр палатасы тағайындайды. Конституциялық сот ата заңының бәрінен үстем болуын қамтамасыз етеді деді министр. Бұл елдің ең қымбат қазынасы, адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары үстем болады деген нормадан туған. Данияр Қайыртай, Апта.